Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі тәрбиелік компоненттің жүйесі бойынша тәжірибе тарату мақсатында Алматы облысының тәрбиесі бойынша директор орынбасарлары үшін білім беруді жаңарту шарттарындағы құндылықтарға бағытталған оқыту тәсілі атты оқыту семинары өткізілді. Семинарды мақсаты құндылықтар үстіне топталған мектептегі білім және тәрбие беру мазмұнын көрсету болды. Мектептегі білім беру үрдісінің негізгі құндылықтары құрмет, ынтымақтастық, жауапкершілік, адалдық, функционалды сауаттылық, өмір бойы білім алу. Семинарға қатысушылар 3-11 сыныптар аралығында қазақ тілі, математика, ағылшын тілі, информатика, орыс тілі, физика, химия, Қазақстан тарихы, қолөнер сабақтарына қатысты. Бұл сабақтарды олар оқыту бағдарламаларының оқушылардың тұлға ретінде даму үшін ықпал жасау арқылы білім берудегі тәрбие компонентінің дамуына апаратын құндылықтарға бағытталғанын көру мүмкіндігіне ие болды. Сабақтарда интерактивті әдістердің қолданылуын, проблемалық жағдаяттардың құрастырылуын, кейіпкерлердің портреттік мінездемелерін, интервью, кішігірім зерттеу жұмыстарын, топтық жұмыс, талқылау және дебат элементтерін көре алды. Оқушылар бір-бірімен жұмыс жасау барысында өздерінің міндеттерін атқарып жатқандығы өте ұнады. Және жаңағы көптеген жобалар бар екен бұл мектепте. Жобаларды шаңырақ жобасы қатты ұнады. Одан кейін балалар үйімен тығыз қарым-қатынас жасайтындығы өте ұнады. Мүмкіншілігі шектеулі балаларға көмек беретіндіктері ұнады. Бір-біріне басқа тілдерді, үш тілде қазақша, орысша, шет тілдерін бір-біріне үйретуі өте жоғары деңгейде ұйымдастырылғандығы байқады. Және жаңағы сабақ барысында біз сабаққа қатысқаннан кейін, үшінші сабақта аяқталғаннан кейін reading times кітап оқу уақыты бізге өте ұнады. Ағылшын тілі сабақтарына қатыстық. Екі мұғалім болып сабақты өткізіп жатыр, өте жақсы деңгейде дайындалған оқушыларда. Сабақтың ең қызықтылығы әр сабақ түрінде, әрі балалардың жас ерекшелігіне сай, жас деңгейіне сай ойын түрінде де өткізіп жатыр. Мұғалімдердің сабаққа дайын көрнекіліктерді қолдануы өте жоғары деңгейде. Семинар барысында қонақтарға кураторлық сағаттар, шаңырақ сағаттары, шеберлік сабақтар, есте сақтау қабілетін дамыту тренингтері, ой дизайны курсының құндылықтар көрсетілді. Сонымен қатар, қонақтарға қосымша білім беру педагогтарының жұмыстары да таныстырылды. Бұл жерде оқушылар өздерінің өнері мектеп хоры, би, вокалдық ансамбль, ұлттық аспаптар оркестр арқылы көрсете алды. Семинар қатысушылары қамқор, жақсылық жасауға ұмтыл әлеуметтік жобалары, оқушыларға арналған клубтар, туған елге тағзым өлкетану зерттеу экспедициясы, отбасының шығармашылық күні атты ата-аналардың қатысуымен ұйымдастырылатын жобаға, қазақ әндері сияқты әртүрлі жобалардың жұмыстарымен кеңінен танысты. Сонымен қатар, семинарға біздің мектеппен 2012 жылдан бастап жақсылық жасауға ұмтыл әлеуметтік жобасы бойынша жұмыс істеп келе жатқан облыстық Байтерек күндіз болу орталығының балалары да концертке қатысты. Қонақтар әлеуметтік практиканың оқушыға өнегелік бағасы үлкен тәжірибе беретіндігін айта кетті. Аталған әлеуметтік жобалар оқушыларға сыныптан тыс жұмыс атқарып, жетім балаларменен мүмкіндігі шектеулі оқушылардың әлеуметтік проблемалармен танысу мүмкіндігін берді. Жаңартылған білім аясындағы жүргізіліп жатқан жаңалықтар, өзгерістерге мен толық көз жеткіздім деп айта аламын. Себебі қазір бүкіл Қазақстан бойынша бірінші сыныпта осы жаңартылған білім аясындағы өзгерістер енгізіп жатыр ғой. Міне сол жайында да сұрақтарым болған. Одан кейін ағылшын тілін сабаққа кіріктіру мақсатындағы өзгерістерді жақсы түсіндім, айырмашылықтарды сезіндім. Ол әрине мен бұл жерде семинардың мақсаты бұл жердегі жақсы жақтарын өзім ала кетіп, ары қаратай ұштастыру, іске асыру деп ойлаймын. Бүгінгі Назарбаев зияткерлік мектебінде өткізіп жатқан облыстық семинар бізге тәжірибе алмасу ретінде пайдасын, үлесін тигізіп жатыр. Әсіресе маған ұнағаны дизайн мышление. Осы тренингте өзімізге алатын дүниелер көп болды. Біз неден қорқамыз, қалай жұмыс жасауымыз керек, қалай баланы тәрбиелеуіміз керек, қалай баланы оқытуымыз керек. Осы сұрақтарға біз өзіміз тұшымды жауаптар алып, тыңғылықты дайындалған ұстаздардың тәжірибесін алып қайттық деген ойдамын.